Баршаңызға сәлем, сіздермен Ақнұр Шамбыл. Бүгін жылдам дайындалатын, құрамы өте жеңіл заттардан тұратын десерт эклер немесе кейде заварной деп аталатын десертпен бөлісетін боламын. Бізге 250 грамм суымыз керек. Осылай ыдысымызға 250 грамм суымызды қойып, баяу отта суымызды және 100 грамм майымызды ерітетін боламыз. Суымыз бен майымыз қайнай бастаған кезде үстіне шым-шым тұз және 200 грамм ұнымызды салып, жақсылап араластырып шығамыз. Ұнымыз бен су қосылған кезде қамырға айналады. Ол қамырдың бойындағы барлық дымқыл влажность кеткенше осылай араластыра тұрамыз 3-4 минут шамасында. Осылай қою, қолға ауыр болып келетін масса шыққан уақытысында біз оны басқа ыдысымызға ауыстырамыз. Суытып алғаннан кейін үстіне 4 жұмыртқамызды бір-бірден жарып, араластырып шығамыз. Бастапқы уақытта жұмыртқамен